Қазақстандағы үкіметтік емес ұйымдардың осы күнге дейінгі атқарған жұмысын бағалайтын кез келді. Бұл туралы Астанада өтіп жатқан халықаралық ынтымақтастық және ТМД елдеріндегі үкіметтік емес ұйымдар қызметімен тәжірибе алмасу атты халықаралық конференцияда Қазақстан азаматтық альянсының президенті мәлімдеді. Нұрлан Ерімбетовтің айтуынша, ұйымдар көп жағдайда тек салтанатты жиындар өткізумен шектеледі. Мемлекеттен қаржылай қолдау жыл санап артып келеді. Арнайы заңда қабылданды. Алайда аталған ұйымдардың қарапайым халықпен байланысы ақсап тұр. Мұны ерекше ескерту керек дейді. Шараны өткізгендері. Конференцияда 5 мемлекеттен келген әріптестер мен жергілікті жетекші ұйым басшылары өзара тәжірибе алмасып, кәсіби біліктілігін шыңдады. Салаға тән кемшіліктерді бірлесіп шешу жағы да назардан тыс қалған жоқ. Ұйымдар жұмыла жұмыс дегенде ғана нақты нәтижеге қол жеткізуге болады дейді жиынға қатысушылар. Тек қана жаңағы марш-парад, тек қана жаңағы дөңгелек үстел сондай шаралармен өтіп жатыр, ал қарапайым халықпен кім жұмыс істеп жатыр, кім отбасыларды аралап жатыр, кім маскүнемдермен, кім мына балалармен, кім біздің мына мүгедектермен қалай жұмыс жасап жатыр, ол көрінбейтін жұмыс, түнмен күнімен жұмыс істейтін жұмыс. Сондықтан біз қазір осы жұмысты бағалау жағын қайтадан қарастырамыз. Жалпы конференциядан түйген ойымыз көп, алда жұмыс істейміз. Бұл білім ғылым саласында, әлеуметтік қызмет көрсету саласында үкіметтік емес ұйымдардың атқаратын жұмысы өте көп деп ойлаймын.